Мемлекеттік қызметшінің сөйлеу мәдениеті жоғары болуы тиіс. Бұл заңмен бекітілген талап. Мемлекеттік қызмет сапасын бақылау және әдеп жөніндегі кеңес қызметін қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік органдарға 50-ге жуық тексеру жүргізілді. 2000-нан астам заң бұзушылық анықталды. 18 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Әдеп жөніндегі кеңес отырыстарында қаралған мәселелердің 66% профилактикалық жұмыстар құрап отыр. 34% бұл тәртіптік істерден тұрады. Қаралған мәселелер мемлекеттік органдардың мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнамасы бұзушылықтардың профилактикасы бойынша жұмыс қорытындыларын тыңдау, әдеп жөніндегі уәкілдер қызметтерінің нәтижелерін қарау, сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне талдау қорытындыларын қарау, тәртіптік тәжірибені талдау қорытындылары негізінде мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссияларының жұмыс нәтижелерін қарау. Қол астындағы қызметкерлерін балағаттап немесе жөн сұрап барған азаматтарға дөрекі жауап беретін басшылар бар. Жыл басынан бері 10 лауазымды тұлғаға қатысты 33 әкімшілік іс қозғалды. Соттың шешімімен 1,284,000 теңгеге айыппұл да салынды. Мәселен, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары саласы қызметкерлері мен қалалық жер қатынастары, білім бөлімдерінің мамандары рұқсат құжаттарды беру мерзімін созған. 10 тәртіптік іс қаралды дедік, бұның 5-еуі әдеп кодексі нормаларын бұзу болса, 5-еуі мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылықтар. 2018 жылдың 1-шартжылдығында мемлекеттік қызмет туралы заңнаманы сақтау барысына 20 тексеріс жұмыстары жүргізілді. Осы тексеру жұмыстарымен 11 мемлекеттік органдарға 11 ұсыныс келтіріліп, нәтижесінде 17 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Есептік кезеңде 13 арыз шағым бойынша жеке және заңды тұлғалардың өз құқықтарын қорғау үшін жүгінген азаматтардың арызы бойынша 13 тексеру жүргізілді. Оның ішінде 8 өтініш бойынша азаматтардың құқықтары қалпына келтірілді. Қарғалы ауданы Велиховка селолық округының әкімі Айнагүл Халиуллина WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы ауыл тұрғынын балағаттаған. Ал қалалық білім бөлімінің маманы Рустам Әлжанов теріс ақпарат таратқаны үшін жауапкершілікке тартылды. Алға аудандық жер қатынастары бөлімінің басшысы Ескендір Ізбасар алдына келген ауыл тұрғынын қуып шыққан. Мемлекеттік қызметші этикасын бұзғандардың ішінде облыстық мәдениет басқармасының басшысы Маржан Қорғанбаева да бар. Нысандарда, мемлекеттік ұйымдарда және қоғамдық автобустарда 90 мыңға жуық арнайы плакаттар орналастырылды. Мынау коммуналдық қызметтердің түбіртектеріне бірлесіп 350 мыңнан астам сыбайлас жемқорлыққа қарсы буклеттер таратылды. Қазір Ақтөбе облысының көлемінде 204 баннер орналастырылды. Сонымен қатар осы қаладағы 12 LED экранда және 110 автобуста және басқа да мынау әртүрлі саладағы ұйымдарда осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағыттағы бейнероликтер көрсетілуде. Сонымен қатар біздер мынау кітапхана, мұражайларды да ұмытқан жоқпыз. 33 кітапханада қазіргі таңда кітап көрмесі ұйымдастырылды. Өңірімізде 4,5 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер бар. Олардың орташа жасы 35 пен 38-дің аралығында. Жыл басынан бері 1000-нан астам мемлекеттік қызметке байқау жарияланған. Жанар Датқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік.